Семей қаласында саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алуға арналған танымдық көрме ашылды. Қасіретті жылдардан сыр шертетін жәдігерлер зұлмат заманда көз алдыңа келеді. Ел басында туған нәубет кезеңін әсерлі бейнелеген суретшілердің туындылары да көрмеден орын алған. Саяси репрессия жалына қазақстандық әр шаңырақты шарпып өтті десек артық айтпаған болар еді. Және сол зұлмат 30-шы жылдары елімізге мекеннен күштеп жер аударылған мыңдаған отбасы қоныстанды. Көрмені тамашалауға жиналған семейліктерді әсіресе мына баспа машинасы қызықтырды. Бұл құрылғы арқылы жазықсыз жандарды тыңдау туралы шешім шығарылған. 1937 жоқтау еске алу аймағы арт жобасының мақсаты репрессияның зардабын ұмытпай алаш қайраткерлерін ардақ тұтуды насихаттау. Мы много говорили о том, что именно через искусство, через... Біз халқымыздың басынан өткен қиын кезеңді бүгінгі ұрпаққа бейнелеу, шынайы суреттеу арқылы жеткізуге тырыстық. Құранғы меден көр осындай өнер туындылар арқылы тарихымыз кеңінен насихатталса дейміз. Көрмеге қатысқан суретшілер де тақырыптың мән маңызын жете түйсініп, шығармалар арқылы тұрғындарға жеткізе білді. Қуғын-сүргін кезеңі келер ұрпақ танымында тарихтың белгісіз парағы болып қалмау керек.